Шымкентте бүгін 100 бала бір мезетте би билеп тұрғындарды таңғалдырды. Тәуелсіздігіміздің 26 жылдығына тарту жасаған жасөспірімдер осылайша флешмоббен өз өнерлерін көрсетті. Бұл шара рухани жаңғыру бағдарламасы аясында өтіп отыр. Ақыл ойды дамыту орталығы ұйытқы болған флешмоб еліміздің бірнеше қаласында бір уақытта өткізілген. Патриоттық рухқа бастайтын әуендерге билегендерге қала тұрғындары да қосылды. Азат елдің арманшыл ұрпағы тұғыры биік тәуелсіздікті қастерлеп, жастарымызды білімді болуға шақырды.